Мүмкіндіктер мекені Талдықорғандағы Назарбаев зияткерлік мектебінде Яндекс бағдарламалау жүйесі қарқынды жұмыс істеуде. Бүгінде мұнда 27 сулық білім алып жатыр. Курс бағдарламасы Python тілінің негізгі түсініктерін, құрылымдарын үйретеді. Бағдарламалау мектебінің түлектері кейін IT әлемінде еркін жүреді. Талдықорғандыға ия аясқан, бүгінде Яндекс лицейдің оқушысы бала күнінен IT саласына қызығады. Яндекс лицей бағдарламасы жайлы ести сала алғашқылардың бірі болып өтініш қалдырған. Болашақта мен осы IT сферасында маман болым келеді. Сол үшін мен ойлеймін, болашақта осы мектептен Python тілін үйреніп, үлкен результаттар күтемін. Яндекс лицейге Талдықорғаннан 20 оқушы қабылданды. Оқу мерзімі 2 жыл. Сабақтар аптасына 2 рет 2 академиялық сағаттан өтеді. Осы уақыт аралығында шәкірттер Python бағдарламалау тілін меңгереді. Бірінші жылы балалар теорияны оқиды, жеңіл жобаларды орындайды, ал екінші жылы нақты технологияларды тәжірибе жүзінде меңгеретін болады. Данная школа программирования дает очень большие возможности учащимся. Яндекс қызметтері көптеген күнделікті міндеттер шешуге көмектеседі. Қала ішінде көлік жеткізу қызметі деген секілді. Күн сайын мұндай IT мамандарға деген сұраныс артып келеді. Сондықтан қазіргі жастардың санын арттыруымыз керек. Қызығушылығын оятып, оларға тегін білім беруіміз керек. Аталған жоба 2017 жылдан бері Қазақстанның 5 қаласында жұмыс істейді. Бүгінде 510 түлегі бар. Биыл тағы 168 тай қатарға қосылды. Айта кетейік, 2 жылдық оқу бағдарламасын сәтті аяқтаған жас өз білім ордасында оқытушы қызметін атқара алады. Бағдарлама оқушыларға тегін жаңағы Яндекс программасы бойынша Python тілін үйренуге возможность береді. Және бұл бағдарлама жаңағы тек осы мектептің оқушыларына ғана емес, барлық қаладан, қаладағы басқа мектептерден де оқушылар келе алады. Ол үшін біз жаңағы отбор өткіздік, тест болды, содан жаңағы жақсы результаттар көрсеткен балалар және жаңа өзінің ынтасын көрсеткен балаларды қабылдаймыз. Жалпы Назарбаев зияткерлік мектебінде 800-ге жуық оқушы білім алады. Оның 70-і Яндекс лицейге оқуға өтінім берген. Бүгінде 20-сы іріктеуден сүрінбей өтіпті. То есть отбор проводился среди учащихся в два этапа. Яндекс лицейге оқуға түсу үшін мектеп оқушылары екі кезеңнен тұратын іріктеуден өтті. Алғашқысы тестілеу болса, екінші кезеңі сұхбаттасу. Яндекс лицей мектеп оқушылары үшін үлкен мүмкіндік. Қазіргі таңда IT мамандарға деген сұраныс артып келеді. Сондықтан біз өз үлесімізді қосуға тиіспіз. Диана Тұрлыбек, Ержан Дүйсен, жетсі телеарнасы, Талдықорған.